автор Данияр Утаралиев, санат неке және отбасы. Дереккөз Қазақстан Республикасы әділет министрінің блог платформасы. Құрметті Марат Бақытжанұлы, Қазақстан Республикасы заңнамасына сәйкес асырап алынған бала жеке мүліктік емес және мүліктік құқықтарынан айырылады. Сондай-ақ өзінің туған ата-аналарына қатысты міндеттерден босатылады. Осы нормаға сүйене отырып, асырап алынған баланың әкесі алимент төлемдерінен босатыла ала ма? Құрметті Данияр, неке және отбасы туралы кодекстің 77-ші бабына сәйкес, ата-ана құқықтарынан айырылғандар баласын күтіп бағу міндетінен босатылмайды. Алайда кодекстің 176-ші бабының 2-ші тармағына сүйенсек, бала асырап алынған жағдайда ешқандай алимент төленбейді. Бұл орайда, сіз алимент төлемдерін тоқтату үшін сот орындаушысына баланың асырап алынғаны жөнінде сот шешімін ұсынуыңыз шарт. Қазір кезде елімізде алименттік қорды құру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Яғни ол тақырып зерттелуде. Мемлекеттік алименттік қор құрылады ма, әлде құрылмайды ма, ол болашақтың есінде. Ондай қорлар көптеген шет мемлекеттерде, алдыңғы қатарлы шет мемлекеттерде бар. Мемлекеттік алименттік қордың жүргізу тәсілдерінің екі түрі бар деп айтуға болады. Біріншіден, мемлекет өзіне балаларды қамтамасыз ету міндетін өз мойнына алады. Содан кейін төлемеген борышкерден өзіне қайтарып алуды көздерін алады. А екінші жағдайда мемлекет тек қана борышкерді іздеумен, борышкерден алиментті қайтарып алумен ғана өз мойнына алмайды оны. Бұл мысалы, Ұлыбритания мемлекеттерінде, Израиль мемлекетінде осы жайттарды қолданады.